Осы қораны бітірдім ау әйтеуір. Мына далада жаңбыр жауып кетті, кеттім үйге қарай. А, айтпақшы, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге Майнкрафт QL. Мінекей, өткенде мен не камерам записі бітіп қалған болатын. Ал енді бүгінгі бөлімде мен өткен бөлімді қайтадан басынан бастайын деп шештім. Сол себепті, міне, қорамды аяқтадым. Ал енді үйге барып демалайын. Кеттім. Ал жайырақ кездесеміз. Жаңбыр басылды ма екен? О, басылыпты, әдемі. Ал кеттік. Ал қораның ішін көрсетейік сіздерге. Мінекей, осы жерден кіреміз. Мына жақта, бұл енді қораның мына жағында жылқылар тұрады, мына жағында сиырлар тұрады. Мінекей, мына жақта сандық. Міне, осындай жай шағын қора. Ал кеттік. Достар, не істесек болады? Комментарияға жазып кетіңіздер, қандай видео түсірейін деп. Кетші. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум! Анау сенің қораң ба? Иә, менің қорам ғой. Жақсы, керемет екен, өте үлкен. Осы ауылдағы өте үлкен қора екен. Ол қорада мен де қойсам бола ма заттарымды? Ну, ол менің қорам ғой, болмайды. Ой, кетші, бар, көрсетемін саған ертең. Не көрсетесің? Бар, кетші, бар. Жын екен ғой мынау. Көрсетемін саған дейді ғой еще. Мен кеттім, мына жерден суға секірейін. Ойбай! Ба, а, а. Ба. Айтпақшы, достар, мен қазір творческий режимде жүрмін. Бүгін маған демалыс, бастық Астанаға кетіп қалды. Пшеницаларды. Тоқтаңыздар, достар, маған настройкаға кір дейді. Қазір кездесеміз. Достар, маған Майнкрафт выживание режимін беріп қойды. Ал енді мен мына пшеницаларды апарып қораға қоятын боламын. Менікі емес, бірақ көкке тұр бұл жерде. Бітті ме? Бітті. Кеттік. Ал қойдық. Достар, бүгінгі видео қысқа болады, сол себепті аяқтаймын. Әйтпесе мен камераның зарядкасы бітейін деп тұр. Ал сау болыңдар. Мен келесі бөлімде мынау үйіме подвал соғам, басқа бөлімдерде үлкейтем. Ал сау болыңдар. Бітті менің камерамның зарядкасы.